Сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер! Описаниедан көріп тұрғандарыңыздай, бүгін біз Чарлиді шақыратын боламыз, иә. Бүгін біз үйде Ерасыл екеуміз ғана және анандай майда пашақтар бар. Екі майда пашақ және Ерасыл екеуміз бар. Үш майда пашақ. Иә, ол. Кәне, бөпе ұйықтап жатыр ар жақта. Короче, бүгін үйде ешкім жоқ, соны. Иә, міне, әр үйде бар мына жерде. Үйде ешкім жоқ, біз соны пайдаланып Чарлиді шақырып көрейін деп тұрмыз. Іштей қорқыныш бар, қорқып тұрмыз. Жаман қорқып тұрмын. Сен қорықпайсың ба? Мен қорықпаймын. Сен де қорықпайсың ба? Жаман қорқып тұрмын, бірақ сонда да рисковать етіп көрейін деп жатырмыз, достар. Сіздер үшін видео түсірейік деп көреміз енді. Чарли, Чарли, бәрі шақырып жатыр ғой, көрейік біз де шақырып. Чарли, Чарли, ты здесь деп айтамыз қазір. Иә, короче, біз мына жерде дайындадық. Ақ парақ істейді екен. Иә, светті өшірдік. Үйдің бәрі қап қараңғы болып тұр. Мына жерде кәне не бар? Қалай істейді, мен, короче, білмеймін. Ерасыл білемін деді. Содан кейін істеп жатырмыз. Екі ручка и парақ дайындадық. Мына жерге не істеп жатырсың? Жерге да деп жаздым да. Аха. Да, қылып жаза бер. Мә, Ерасыл, жаман қорқып тұрмын ше, іштей қорқып тұрмын ше. Қалай болады екен? Не деп жаздың? Нет па? Да, нет. Жерге. Нанде? Я? Ага, нет, нет. Ну, келмейді ма? Білмеймін. Келеді ау. Так, қалай ары қарай қалай істейміз? Қолы не? Білмеймін, қолымда. Түзу сызып жатсың ба? Не, қорқып тұрмын. Достар, жаман қорқып тұрмын. Айтамыз енді. Чарли, Чарли. Ты здесь? Ойбай. Қалай негізі? Шарт. Негізі мен де қатты білмеймін, бірақ көргенмін. Короче, осындай айтасың, одан кейін Чарли, если болса, белгі бере ма? Иә. Жерге да болса, қазір белгі береміз. Көреміз, көреміз, достар. Екі үш рет жасап көреміз. Мама, қорықса Да. да. Е, қалайсың да? Чарли бар ма, не? Қой, тағы істеп көрші. Чарли, ка, давай. Мына бүйтіп істей берейінші. Ка, да, да. Жоқ, асықпашы. Асықпашы, тура үстіне түссін. Айтамыз да бірінші. Мама, дәде, өзі істеп Давай. жатыр. Чарли, Чарли, ты здесь? Нет. Тағы нетке түсті ма? Жоқ па? Жоқ. Нетке түсті. До конца барамыз онда, давай. Давай. Чарли, Чарли, ты здесь? Мама! Тағы түсті бір. Жай, жай, жай. Ема, достар, дауыс естідіңдер ма? Иә. Тш, тыныш. Ема. Достар, мен қорқып тұрмын. А, қорқып жатырмын мен, достар. Или маған солай естілді, сендерге де естілді ма? Достар, действительно біз дауыс естідік. Сендерге естілді ма, естілмеді ме, комментарийге жаза кетіңдер. Шақырамыз да тағы да или қоя саламыз да? Давай. Шақырамыз да тағы да? Давай, шақырайық. Давай, кет, до конца. Қорықтық па енді, до конца қорқайық. Блин, қатты қорқып тұрмын, достар. Жүрегім, жүрегім зу зу етіп жатыр. Давай. Чарли, Чарли, ты здесь? Нет. Ема. Көрдің ба? Көрген жоқпын. Есікті ашылған. Есік ашылды ғой, көрдің, байқадың ба? Иә. Ема. Қалай? Чарли. Достар, ана есік кәдімгідей ашылып жатыр ғой. Иә. Ё-моё! Короче, бір шығып кетті, достар. Қорқып. Достар, Айдархан деген біз ағамыз тұр, сол шығып кеткен еді сол. Ә, сен қорықпайтын сен шақырып алу керек. Не істейміз енді, блин, қорқып Мен тұрмын. жаман қорқып жатырмын ше, достар. Шақырамыз да, тағы да шақырмаймыз ба? Давай. До конца ма? Қорқаймыз. Шақырмаймыз ба? Сен қорқып жатсың ба? Қорқамыз. Әбеке, сен ше, қорқып жатсың ба? Қорқытқан жоқсың ба, не? Әбеке бізде батыр. Иә, Ералы, сен ше? Ойлап қалдым, мен әшейін ойыншық болып қалдым ғой екен. Ойыншық қалдың ба? Шақырамыз да. Блин, тоқташы, тоқташы, мен қорқып жатырмын ше, действительно қорқып жатырмын. Мынау кәдімгі реально работает бар ғой ана жерде, да нет, да нет дегенде ше, қорқып тұрмын. Не істейміз, не істейміз, не істейміз? Давай шақырайықшы. Естідің ғой. Есік ашылды, дауыс па? Ё-моё, достар. Тағы шақырайық. Чарли, Чарли. Тоқташы, тоқташы, қорқып тұрмын. Давай шақырамыз, а? Чарли, Чарли, ты здесь? Нет, нет. Чарли жоқ екен. О. Тағы бір рет көреміз, а? Чарли, Чарли, ты здесь? Нет. Мама! Ебать! Достар! Е, Әбеке, отыр! Отыр! Ема! Блин, достар, қорқып жатырмын. Дос, дауысты кәдімгідей естіліп байқадың ба? Достар, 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 короче, біз Чарлиді іздеп көретін болғанбыз. короче, ана жақтан дауыс шықты. О, деген. Өз дауыс шықты. Ағамның дауысы шықты. Короче, есіктің сықырлаған дауысы шықты и бір дауыс естідік. Соны барып екеуміз қазір көретін боламыз. Біз бар қорқынышымызды жинап тұрмыз. Ақыры шақырдық па, до конца барып көреміз деп тұрмыз. Иә, Ерасыл, дайынсың ба? Кеттік. Мен саған сеніп тұрмын, сен, короче, жігітсің. Балам. Сендер барасыңдар ма? Иә. Бірақ ше, тыныш, тыныш барамыз, мақұл ма? Сен батырсың ба, Ерасыл? Мен саған тыныш или бармай ақ қоямыз, а? До конца ма? Тоқташы, мен қорқып тұрмын, Ерасыл, мен қорқып тұрмын. Ал, достар, біз не де болса да барып көрейін деп жатырмыз, иә. Короче, ана жақтан дауыс естідік, барып көреміз біз. Бірінші кухнядан бастаймыз, а? Бар қорқынышымызды жинап алдық. Давай, бізге сәттілік тілеңдер. Если Чарли шығып қалса, не істейміз? Чарли шығып қалса, қашамыз. Қашамыз ба? Сен не барасың ба? Қолыма ұстап алып, бірақ қасымда жүрме, мақұл ма? Давай, кеттік, көрейікші. Ерасыл, мен саған сеніп бара жатырмын, не де болса да. Әбеке, тыныш. Так, бірінші кухняда не бар? Кухняда ештеңе жоқ па? Ештеңе жоқ екен. Демек, залда ма? Ана бөлмеде ма, не? Қорқып тұрмын. Давай кіреміз, а? Давай, әкелші, батырсың. Тоқташы. Давай, достар, бізге сәттілік тілеңдер. Қатты қорқып тұрмын ше, бірақ бастағаннан кейін уже аяқтау керек. Барлығы сіздер үшін лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Иә, дұрыс айтасың. Комментке өз ойларыңызды жазыңыздар. Не дұрыс істедік па, дұрыс істемедік па? Кеттік. Шақырғанымыз дұрыс болды ма, дұрыс болмады ма? Так, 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 қаш, жай ашып көрейікші. Чарли. Ема, ештеңе.